Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Қазмұнайгаз компаниясы Қызылорда облысындағы Торғай полизой учаскесінде тереңдігі 5,5 метр ұңғыма және Каспий теңізіндегі Абай учаскесінде бұрғылау жұмыстарын жүргізеді. Бұл жөнінде бүгін президенттің қабылдауында болған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы басқарма төрағасының міндетін атқарушы Асхат Хасенов айтты. Ол мемлекет басшысына биыл 1-90-да атқарған операциялық және қаржылық қызметтің нәтижелері туралы есеп беріп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Атап айтқанда, Жаңаөзенде гибридті электр станциясын және Атырау облысында қуаты 1,125 миллион тонна болатын полиэтилен өндіру зауыты салынады. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев геологиялық барлау, мұнай-газ химиясы салаларындағы жобаларға ірі инвесторларды тарту жөнінде бірқатар тапсырма берді. Сондай-ақ отандық мұнай өңдеу зауыттарының үздіксіз жұмысын қамтамасыз ету қажет екеніне ерекше назар аударды. Сондай-ақ бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Түркменстанның сыртқы істер министрі Рашид Миредовты қабылдады. Мемлекет басшысы қазақ-түркмен қатынасының қазіргі жай-күйіне оң баға берді. Екі ел арасындағы ынтымақтастық одан әрі нығайып келе жатқанын айтты. Кездесуде сауда, экономика, энергетика және көлік-логистика салаларындағы ірі жобалардың жүзеге асырылу барысы талқыланды. Мемлекет басшысы Түркменстан президенті Сердар Бердімұхамедов пен түркмен халқының ұлттық көшбасшысы Гурбангулы Бердімұхамедовке ізгі тілегін жолдады. Біз Түркменстанды сенімді стратегиялық серіктес және тарихи тұрғыдан туыс мемлекет ретінде қарастырамыз. Шын мәнінде, соңғы жылдары елдеріміз арасындағы ынтымақтастық қарыштап дамып, соның ішінде экономиканың стратегиялық салалары тың қарқын алды. Кейінгі 5 жылда Қазақстан мен Түркменстан арасындағы сауда-саттық 4 есе ұлғайды. Былтыр екі жақты тауар айналым 28%-ға артып, 563 миллион долларға жеткен. Бұл межені таяу болашақта 1 миллиард долларға дейін арттыру мақсаты қойылып отыр. Бұл жайында еліміздің сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу, Түркменстан министрлер кабинетінің төрағасы, сыртқы істер министрі Рашид Миредовпен кездесу барысында айтты. Тараптар өңіраралық ынтымақтастық пен іскерлік байланыстарды дамытуға назар аударды. Экономикалық ықпалдастықты одан әрі тереңдету жолдарын қарастырды. Сауда, өнеркәсіп, энергетика, көлік және логистика салаларындағы бірқатар мәселе талқыланды. Бүгінде екіжақты сауда айналымын нығайту жөніндегі жұмыс тобы құрылып, қызметіне кіріскен Мұрат Нұртілеу еліміз Түркменстанмен үкіметаралық қарым-қатынастарды одан әрі бекіте түсуге мүдделі екенін де тілге тиек етті. Ауыл шаруашылығы саласында да жағымды өзгерістер байқалады. Былтырғы жылдың өзінде осы өнімдермен саудамыз 20%-ға өсіп отыр. Аймақтағы азық-түлік қауіпсіздігін нығайтуға ортақ күш жігер салу қажеттілігі де тараптарымыздың қолдауын тауып келді. Түркмен бауырларымызға азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымына қосылуға өзімнің ұсынысымды бердім. Екі жақты мүдделік танытып отырған көптеген мәселелер бар екенін еске сала келе, Қазақстан тарапы Түркменстанға өзінің инвестицияларын салуға дайын екенін тағы да сізге растағым келеді. Еліміздің астықты аймақтарында егіс алқабының 40%-на егін егілді. Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарын аралап, диқандармен кездесті. Бұл өңірлер жалпы астық түсімінің 70%-ын өндіреді. Бүгінде шаруаларға 241 мың тоннадан астам дизель отыны жеңілдетілген бағамен жеткізілген. Алайда бірқатар өңірге тасымалдау ісі баяу жүріп жатыр. Министр облыс әкімдеріне жанар жағармайды кестеге сай жөнелтуді тапсырды. Сондай-ақ ол ауыл шаруашылығын дамытуға мемлекет тарапынан жасалып жатқан жаңа мүмкіндіктер жайында айтып берді. Бұл тыңайтқыштарды, тұқымдарды, техникаларды субсидиялау, инвестициялық жобаларды қаржыландыру және өзге де қолдау шаралары. Оралда бау-бақша серіктестерінде орналасқан 352 үй жарамсыз деп танылды. Техникалық тексерістің қорытындысы осындай. Бұл жұмыс әлі де жалғасады. Облыс орталығында 14 жарым саяжай учаскесін су басса, соның 9 мыңға жуығында үй жай бар. Залалды өтеу жөндегі өтініштерді қарау кезінде 2,5 мыңнан астам тұрғынның саяжайдағы үйі жалғыз баспанасы екені анықталды. Әзірге оларға техникалық тексеру бағалау жүріп жатыр.
ал егер авариялық деп танылған жағдайда өз қорытынсын береді, оған сәйкес ол комиссияның отырысынан қаралады. Тиесілі банағы адам саны, соның ішінде қандай квадратур, яғни шаршы метр бұрынғы үй болған, соның барлық қаралып, тиесті пәтерлер берілетін болады. Комиссия отырысы төлену жұмыстары әлі басталған жоқ. Бірінші отырыс жоспарланып отыр, осы аптадан жайлап бастаймыз жұмысымызды. Атырау облысының Махамбет ауданы тұсында жайық өзенінің су деңгейі төмендеді. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Дария жағалауында 105 шақырымнан астам бөгет нығайтылған. Су басу қауіпі бар елді мекендерде құтқарушылар тәулік бойы кезекшілікте тұрып, жағдайды бақылауда ұстап отыр. Ақтөбеде су тасқыны кезінде көпшілікке көмектесіп, белсенділік танытқан 10 адам еңбек озаты медалімен марапатталды. Олардың арасында суға кеткен үйлерден адамдарды құтқарған төтенше жағдай қызметкерлері, апат салдарымен күрескен және гуманитарлық көмек жеткізумен айналысқан әскерилер, кәсіпкерлер, еріктілер де бар. Төсбелгіні кәсіподақтар федерациясының өкілдері табыстады. Бұдан өзге тасқыннан зардап шеккен 45 адамға тұрмыстық бұйымдар алу үшін сертификат берілді. Сертификатқа Ырғыз, Ойыл, Қобда аудандары мен Ақтөбенің суға кеткен саяжай тұрғындары ие болды. Көмекке қабылдау орталығында бірнеше фуралар келді. Түркістаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан соны қабылдап, су тасқынына зардап шеккен халыққа тараттық. Қазіргі таңда да әлі волонтер болып жүрмін. Складтағы заттарды реттеп, датшыларға таратып, соны мемлекетімізді ескеріп, осындай марапаттаулар жіберіп жатқанына рахмет. Шығыс Қазақстан облысында күшейтілген сейсмикалық жаттығу өтті. Оқу жаттығу кезінде тұрғындарды эвакуациялауға арналған техникалардың төтенше жағдайларға дайындығы пысықталды. Құтқарушылар пандустардың жағдайын да тексерді. Соңғы 10 жылда облыста 20-дан астам жер сілкінісі тіркелген. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметі бойынша еліміздің бірнеше өңірі сейсмикалық қауіпті аймақта тұр. Ал бұл аумақта 7 миллионнан астам адам тұрады. Бұл енді денсаулық сақтау мекемелерінде, білім беру мекемелерінде және өнеркәсіп мекемелерінде өтуде. Сейсма жаттығу дегеніміз адамдардың осы жер сілкінісі кезінде өздерінің жаңағы не істеу керек екенін білуге арналған жаттығулар. Бұл жерде енді адамдарда жер сілкінген уақытта бір 10-15 секундтай уақыттар болады. Ұлытау облысында 12 мемлекеттік сатып алудың күші жойылды. Конкурс жариялаған жергілікті атқарушы органдар 3,7 миллиард теңгеге өрескел қателіктер жіберген. Тексеру жүргізген прокурорлар осындай фактілерді анықтады. Көбіне тапсырыс берушілер қызмет бағасын негізсіз көтеріп, сараптамалар мен жобалық сметалық құжаттамалар жасауда заңсыз әрекеттерге барған. Жезқазған қаласының экономика және қаржы бөлімі 1,9 миллиард теңгеге автомобиль жолдарын күтіп ұстауға мемлекеттік сатып алу жариялаған. Бұл ретте тапсырыс беруші конкурстық құжаттамада заңда көзделмеген біліктілік талаптарын негізсіз қойған. Облыстық психикалық денсаулық орталығын науқастарды тамақтандыру қызметін сатып алу кезінде қаржыны 17,2 миллион теңгеге негізсіз жоғарылатқан. Заңсыз мемлекеттік сатып алулар жойылып, 9 лауазымды тұлға тәртіптік, 17-сі әкімшілік жауаптылыққа тартылды. Павлодар облысында 27 миллион теңгені өз шоттарына заңсыз аударып келген есепшілер сотталды. Олар өздерімен қоймай, жұмыс істемейтін қызметкерлердің атына да 2 жылдан бері ақша аударып, кейін қолма-қол алып отырған. Тергеу барысында азаматшалар өз кінәсін мойындап, мемлекетке келтірген шығынды толық өтеді. Бірі 3,5 жылға сотталса, екіншісі 6 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Болашақ халықаралық бағдарламасының грант иегері өз міндетін орындамай, мемлекет алдындағы қарызын кепілгерлердің мойнына артып кетті. Бұл тұста кепілгерлер орталық қызметкерлермен түлек арасында бармақ басты, көз қысты әрекет болғанын алға тартып отыр. Айтуларынша, кепілге қойылған пәтерлер заңсыз қайтарылған. Ақпарат саласының қызметкерлері Наталья Воробьева мен Мақпал Дәрібаева 8 жыл бұрын өздерінің әріптесі Валерия Гавриленкоға кепілгер болуға келіскен. Сөйтіп, грант игері Ұлыбританияда қамсыз білім алды. Алайда кейін тиісті міндетін орындаудың орнына ат тонын ала қашып, қайта шетелге кетіп қалған. Ал кепілге қойылған 2 пәтері кепілден шығарылған. Ол құжатқа орталықтың бұрынғы басшысы Жанболат Мелдешев қол қойған.
О том, что квартиры выведены из-под залога, мы узнали только тогда, когда... Патерлердің кепілден шығарылғанын бағдарламалар орталығы сотқа дейінгі талап арыз жолдағанда ғана білдік. Содан кейін мән-жайды зерделедік. Жылжымайтын мүліктер 2019 жылы қайтарылған екен, ал берешек жабылмаған. Гавриленконың өзі шетелде. Қателеспесем, болашақ өкілдер оның азаматтығын нақтылау үшін әділет және сыртқы істер министрліктеріне сауал жолдады. Халықаралық бағдарламалар орталығы жылжымайтын мүлікті қайтару туралы құжатты заңсыз деп таныған. Сөйтіп, Гавриленкодан оқу ақысын қайтаруда талап етіпті. Алайда жоба түлегі елде болмағандықтан 30 миллион теңге көлеміндегі қарызды өтеу кепілгерлерге міндеттелген. Очень похоже на то, что Балашак хочет получить двойную выгоду. Болашақ екесе пайда тапқысы келіп отырған сыңайлы. Келесім шарт біреу, жұмсалған қаражат 26-27 миллион тенге шамасында. Енді олар Гавриленкодан да, кепілгерлерден де қарызды өндіріп алуға құқылы. Бұл орталық ішкі қызметтік тексеріс жүргізді, бірақ құйтырқы әрекетке қатысы барлар қазір мұнда жұмыс істемейді, яғни жазасыз қалып отыр. Бұның салдары өте ауыр болады. Яғни әрбір гарантқа бұл жерде 15 миллионнан бір уақытта төлеу керек болады. Яғни бізде ондай қаражат жоқ, бір уақытта төлеу. Наташа екеуміздің де семьяларымыз бар, жанұяларымыз, кәмелеттік жасқа толмаған балаларымыз бар. Мен өзімнің аяғым ауыр. Сондықтан да енді олар біздің пәтерімізді алып қоюға. Одан кейін біздің барлық банктағы шоттарымызды бұғаттауға әрине құқықтары болады. Осын барлығынан біз қорқамыз. Халықаралық бағдарламалар орталығының басқарма төрағасы Даудамайға қатысты ресми түсінік берді. Нами сейчас проводится работа. Біз қазір Гавриленконы елге экстрадициялаумен айналысып жатырмыз. Елшілікке хабарластық. Бәрін заң шеңберінде шешу қажет. Егер түлек өз кінәсін түсініп, шығынды қайтаратын болса, кепілгерлерге қатысты іс тоқтатылады. Кепілгерлер мемлекетке шығын келтірген Валерия Гавриленко мен оның сыбайластарын жауапқа тартуды талап етіп отыр. Олар бұл мәселе бойынша мемлекет басшысына үндеу жолдады. Еркебұлан Смадияров, Ақылбек Есемсейітов, 24 кз. Енді шетелден аз кем ақпар. Грузияда бірнеше күн бойы төпелеп жауған жаңбыр соңы алапат тасқынға ұласты. Соның салдарынан бірнеше елді мекен суға кетті. Ондаған үй қирап қалды. Көпірлер бүлініп, электр сымдары үзілген. Қызыл су егістік алқаптарына да шайып кеткен. Қазір апат аймағында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Шығын көлемі есептелуде. Кейін тасқын зардабы азаматтарға мемлекеттік бюджет есебінен толығымен өтелмек. Арменияның солтүстігінде осыған ұқсас жағдай. Топан су жолдар мен көпірлерді шайып, Грузия мен Армения арасындағы тас жолда көлік қозғалысы тоқтатылды. Екі ел арасындағы кеден бекеті уақытша жабылған. Ақштың Арканзас штатында торнадо соғып 8 адам опат болды. Тағы бірнеше адам зардап шеккен. Әсіресе аймақтың солтүстік бөлігінде ахуал күрделі. Мұнда дүлей желдің екпінінен ағаштар жерге құлап, электр желілеріне зақым келген. Үйлер мен ғимараттар бөлініп, көшелер қоқыс астында қалды. Қолайсыз ауа райы Американың Техас, Оклахома штаттарында да тіркелген. Билік тұрғындарды тысқа шықпауға шақырды. Із-түссіз кеткендерді іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Түркияның Мерсин өңірінде ірі жол көлік апаты болып, 10 жолаушы қаза тапты. Тағы 40 адам жарақат алған. Оқиға Тарсус, Адана, Газиантеп бағытында болған. 50-ге жуық жолаушысы бар қалааралық автобусты тізгіндеп келе жатқан жүргізуші жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, екі жеңіл көлікке және бір жүк көлігіне соқтығысқан. Алдын ала болжам бойынша оқиғаға тайғақ жолда басып озу ережесін сақтамау себеп болған. İlk этапта iki otomobille. Диярбакырдан Аданаға, одан Анкара мен Стамбулға бара жатқан жолаушылар автобусы белгісіз бір себептермен жолағын ауыстырып, қарсы жолға шығып кеткен. Ал сол кезде нөсер жауған. Өкініштісі 10 адам қаза тауып, 39 адам жарақат алды. Бұл алдын ала мәліметтер. Енді өзімізге оралайық. Жамбыл облысындағы Қордай ауданының тұрғыны 2-ші дүниежүзілік соғыста қолданылған қаруды полицияға тапсырды. Тұрғынның сөзінше Маузер маркалы неміс мылтығын атасы соғыстан естелік ретінде алып келген. Қару жақсы қалпында сақталған. Сондықтан ол полиция департаментінің мұражайына қойылады. Жалпы өңірде қару жарақты сатып алу акциясы басталғалы тұрғындар өз еркімен 101 мылтық тапанша өткізген. Бұл мақсатқа өтемақы ретінде 10 миллионнан астам теңге бөлінді. 15 қару ой қонғылы, 85 қару тегіс қонғылы, бір қару травматикалық қару табады.
Ол бойынша 8 миллионнан аса ақшалай сияқ төленді. Өз еркімен тапсырған халықтың адамдар ешқандай жауапкершілікке тартылмайды. Жайық Каспий су айдындарында 64 браконьерлік қылмыс тіркелді. Сирек кездесетін немесе тыйым салынған балықты аулағандар 17 миллион теңгеге дейін айыппұл арқалауы мүмкін. Атырау облысында бекіре кең ауқымды балық қорғау акциясы өтіп жатыр. Осыған байланысты облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы, табиғат қорғау және шекара қызметінің мамандары су айдындарында күнделікті рейдке шығып жүр. Су маржандарын қорғауға бағытталған шара мамыр айының соңына дейін жалғасады. Из незаконного оборота изъято 10 тонн. 10 тоннадан астам заңсыз ауланған балық тәркіленді. Оның шамамен 2 тоннасы бекіре балығы. Сонымен қатар 143 ау құрал мен 37 су көлігі тәркіленді. Жетісу облысында биылғы 4 айда 366 адамды кене шаққан. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 23 жағдайға көп. Зиянкес жәндіктен жапа шеккендердің тең жартысынан астамы 14 жасқа дейінгі балалар. Шағымданғандардың 90%-дан астамы дәрігерлерге қаралып, оларға иммуноглобулин егілген. Қалғандар уақытын өткізіп алған немесе медициналық шектеуі бар тұрғындар. Жалпы Жетісу өңірі эндемиялық аймақ санатына жатады. Сондықтан да жыл сайын кенеге қарсы жүргізілетін дәрілеу жұмыстары жүргізіліп тұрады. Маусым айының үшінен бастап, кенеге қарсы екінші тур өңдеу жұмыстары жүргізіліп басталады. Барлығы облыс бойынша 230 гектар жерге өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Екінші тур біткеннен кейін өңдеу жұмыстарының тиімділігін тексеру мақсатында арнайы мамандармен жұмыстары жүргізіледі. Қазақстанда сирек кездесетін орфандық аурулар толық емделмегенімен науқастың сырқатын жеңілдетуге мүмкіндік көп. Оған диагностика мен емдеудің озық әдістерін енгізудің арқасында қол жетіп отыр. Алматыда өткен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда мамандар осы саладағы өзекті мәселелерді талқылады. Мысалы, бұрын жұлын бұлшық ет атрофиясы ауыр диагноз саналатын. Қазір бізде әлемдік тәжірибедегі терапияның үш түрі қолданылады. Соның нәтижесінде науқастар өміріне төнген қауіптен арылды. Ең бастысы, ауруды ерте анықтап, дер кезінде ем алған абзал. Қазіргі уақытта осы диагноз қойылған 120-дан астам науқасқа тегін медициналық көмек көрсетіледі. 2016 жылдан бері жалпы бүкіл әлемде үш дәрі қолданады жұлындық ми атрофиясын емдеуде. Соның барлығы қазір Қазақстанда бар. Егер біз бұл уақытқа дейін аралықта неврологтың осмотры, электромиография, тағы да басқа биохимиялық анализдерді қолданатын болсақ, қазір тек қана генетиканың тәсілді қолдану арқылы бұл диагнозды нақты дәлелдеуге болады. Қызылордада екі көпқабатты үй қолданысқа берілді. 150 пәтердің кілтін кезекте тұрған әлеуметтік аз қамтылған отбасылар алды. Биыл өңірде 67 үй салынады. Бұл мақсатқа 13 миллиардтан астам теңге бөлінген. Сонымен қатар облыс орталығында бюджеттен тыс қаражат есебінен спорт кешені ашылды. Ғимаратта бір мезетте 350 спортшы жаттығады. Мұнда футзал, баскетбол сияқты командалық ойындармен қатар шахмат, тоғызқұмалақпен шұғылдануға болады. Волейболда сондай стандарттар болады. Высота, биіктігі, ұзындығы, соны бәріне сәйкес. Өте жақсы. Қазір бізде қызылордада волейбол өте дамып жатыр. Особенно қыздарда. Не десеңіз, біздің қыздарымыз 2011-ші, екі дүркін чемпион Қазақстаны. Шығыс Қазақстанда жаңадан құрылған Қатон Қарағай ауданында 4 бірдей ірі жоба іске асырылып жатыр. Жылу қазандығы салынып, желілер ауыстырылуда. Орталықтандырылған су құбыры да тартылды. Сонымен қатар құрылысы ширек ғасыр бұрын басталып, сол беті аяқсыз қалған үйлер қайта қалыпқа келтіріле бастады. Келген адамды тұмса табиғатымен тәнті қылатын ауданның даму қарқынын әріптесім Эльмира Ахметова айтады. Қайта құрылған Қатонқарағай ауданында бірнеше жоба қолға алынды. Мамандар алдымен аудан орталығындағы жарты ғасырдан аса тарихы бар мына ескі қазандықтан құтылуды жөн көріпті. Қасынан заманауи модульді жылу кешені салынуда. Желілер де ауыстырылады. Екі жобаға 2 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінді. 70% істелініп тұр қазандықтың. Мына жылу жүйенің де бір сондай мөлшерде пайыз істелініп тұр. Енді осы бір-екі айдың ішінде жылдамдатып біз тапсыруға
жанталасып жатырмыз. Алтайда жаз қысқа, күнертен қылшын сүретіп қыс келеді, ал шаруа шаш етектен. Сондықтан қолға алған істерді жедел атқармаса болмайды. Орталықтандырған су құбырын тартуға 4,5 миллиард теңге жұмсалды. Ал ауыл белсенділері бұл жұмыстың барысын тікелей бақылап жүр. Әсіресе Катонқарағай өзенінен су тасып әбден бейнеттенген қариялар үшін бұл аса маңызды. Бұрын колонкада болған жоқ, міне колонка қағып жатыр, содан су алатығымыз. Одан кейін анау ленин мектебінің жанына бір колонка істеп берді, соған барып очередьте тұратырмыз флякпен. Сөйтіп жүріп тасып осы уақытқа жеттік. Енді каждый үйде су болса, біз Катонқарағайдың халқы өте риза болады. Ауызсу тапшылығы жол қатынас нашарлан шекара түбіндегі ауылдан жұрт кезінде үдере көшкен еді. Ендігі мақсат қалаға бет түзеген халықты тоқтату. Бұл үйлер 25 жыл бойы ауылдың сәнін кетіріп, қаңырап бос тұрған еді. Енді мінекі іші сырты әрленіп, қалыпқа келтіріле бастады. Болашақта ауласы абаттандырылып, әдемі бір ауданға айналады. Баспанамен қамту кадр тапшылығын жойып, жастарға үлкен демеу берері сөзсіз. Қазір ауданда 30 шақты жұмыс орны бос тұр. Келетін кісілер біз бар, келіп жатыр, жұмысқа алып жатырмыз. Енді біз ойлаймыз, осы біздің Катонқарағай шыққан осы азаматтары қайтадан келіп, осы ауылды көтеріп, отанын жерім деп келіп жатыр жұмысқа. Келгендерге жүктелер міндет көп. Алдағы уақытта туристік орындар мен шалғай ауылдарға апарар жолды жөндеу жоспары тұр. Болашақта әуежай салып, ұшақ қатынасын жандандыру да ойда бар. Эльмир Ахметов, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кесет. Шығыс Қазақстанда көркі көз тартатын өзен көлдердің жағасы мен туристік аумақтар тазартылып жатыр. Таза Қазақстан акциясы аясында осыған дейін Сібе көлдері мен Ақбауыр тарихи кешенінің маңындағы күл қоқыс жиналған еді. Енді волонтерлар Ұлан ауданындағы Шыбындыкөл аумағын мұнтаздай таза етті. Іс-шараға 50 адам қатысты. Жауын шашынға қарамастан ауыл аймақ тұрғындары да, қалалықтар да акцияға белсене атсалысты. Өйткені Шыбындыкөл қаладан бар болғаны 90 шақырым жерде. Сондықтан демалушылар жиі барады. Таңнан бастап іске кіріскен еріктілер 5 тоннадан аса қоқыс шығарды. Шыбындыкөлдің жағасында бізде жазғы балалардың демалу лагері орналасқан болатын. Осы демалыс басталмай тұрып, балалар келмей тұрып, біз бұл жердің жағасын бір толығымен тазалап өтсек деген ниеттеміз. Мұқым ауданының тұрғындары келіп отыр, 50 адам әр ауылдан. Сонымен қатар осы шараның өтетін, сенбіліктің өтетінен құлағдар болған іргедегі Өскемен қаласының азаматтары да келіп отыр. Қазақстанда 107 ірілі ұсақты қоқыс өңдейтін өндіріс бар. Оның 50-і пластик, 30-ы қағаз, 20-сы шыны қалдықтарын өңдеумен айналысады. Алайда бұның өзі қоқыс өндірісінің жүйесін қалыптастыруға аздық етеді. Себебі елде жыл сайын орта есеппен 4,5 миллион тонна қалдық түзілсе, оның тек тоннасына жуығына қайта өңделеді. Қоршаған ортаны қорғай отырып, қоқысты қайта өңдеу бағытында қандай шаруа атқарылуға тиіс? Әріптесім Бақыт Топтаев әзірлеген сюжеттен білсек. Бұл Астанадағы секонд-хенд дүкендерінің бірі. Мұндағы киім-кешек бағасы 100 теңгеден басталады. 4 жыл бұрын Әсемгүл Керейбаева жолдасымен бірге әлеуметтік дүкен жобасын қолға алған еді. Бұл бастамасы енді жемісін беріп жатыр. Келген киім-кешек саудалайтын 6 дүкен ашылды. Қала бойынша осындай 50 шақты жәшік қойылған. Жұрт жәшікке қалдыратын қыстық-жаздық киім мына қоймада сұрыпталып, ізінше дүкендерге шығарылады. Осылайша ерлі-зайыпты 30 адамды жұмыспен қамтып отыр. Күнделікті біздің қоймада 2 тоннаға жуық киім сұрыпталады. Ол тек сұрыпталатын заттар, әкелетін заттың саны одан да көп. Оның 20%, 20-30% ол жарымсыз киімдер, жыртық, кір жуылмаған, яғни сондай заттар. Өкінішке орай, олардың барлығы бізде полигонға кетеді, себебі бізде қайта өңдейтін зауыт жоқ Астанада, жалпы Қазақстанда да жоқ. Мақта мен жүннен тігілген киімдер уақыт өте келе шіритіні рас. Алайда қазіргі киім-кешек өндірісінде нейлон мен полиэстер жиі қолданылады. Әдетте мұндай талшықты материалдар 100 жылға дейін шірімей жата береді. Қазіргі маусымдық трендке айналған киімдер өндірісінде, яғни фаст фэшнде, дәл осы талшықты материалдар өте жиі пайдаланылады. Ал егер әр адам маусым сайын киім ауыстырып, ескісін қоқысқа тастай берсе, экологияға қаншалықты зиян келтіретінін бағамдай беріңіздер. Дегенмен түтілген джинсы киімінің мақтасын, түрлі мата қиқымдарын кәдеге жаратуға болады. Әсемгүл Керейбаев алдағы уақытта киюге жарамсыз бұйымдарды ұсақтап кесіп, престеп, жиһаз жастықтың шикізаты ретінде қолдануды ұсынып отыр. Жалпы Қазақстанда киімді қайта өңдеу ісінің болашағы жайлы білмекке экология министрлігіне жүгінген едік. Киім қалдықтарын ол қайтадан өңдеуге өзінің өтелмейтін бизнес ретінде қаралып жатыр.
Оны біз қазіргізде қалдықтарды энергетикалық утилизация алқылы жою мәселесінде қарап жатыр. Ол бағытта қазір бір қатар жұмыс. Яғни қалдықтарды энергетикалық утилизациялау арқылы одан бір жылу, энергия көздерін алу бағытында біз жұмыстар жасап жатыр. Былтыр елімізде 4 миллион 300 мың тонна қалдық түзілсе, оның 23% ғана қайта өңделді. Жасыл Қазақстан тұжырымдамасына сәйкес 2030 жылға дейін көрсеткішті 40%-ға жеткізу көзделіп отыр. Министрлік тиісті іс-шараны қолға алған, мәселен, утилизациялау қаражаты есебіне қоқысты қайта өңдеуге арналған инвест жобаларға 200 миллиард теңге қарастырылған. Ол жеңілдетілген сыйақы мөлшерімен беріледі 3%-ға. Қызығушылық танытқан осындай кәсіпкерлерге берілетін қаражат 3-тен 15 жылға дейін беріледі. Және мына зауыттарды солуға кезінде 2 жылға дейін каникул мерзімі де қаралған болды. Осы бағытта қазіргі кезде 94 жобаның алдын ала 94 жобаның пул тізбегі қалыптастырылды. Атап айтқанда, инвест жобалардың 37-сі қайта өңдеу, 27-сі сұрыптау зауыттарын салуға бағытталмақ. Сонымен қатар, қомақты қаржы қайта өңдеу инфрақұрылымына қажет ірілі ұсақты техникаға бөлінеді. Бақтоптаева, Мадияр Қындыбаев, Өрден Жарқын, 24 кезет. Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Түркі академиясы енді тек гуманитарлық саладаған емес, экология және су ресурстарын басқару бойынша бастамалар мен түркі жастарын ғылымға баулу жөніндегі жобаларды жүзеге асырады. Бұл туралы Анкарада өткен Түркі әлемі ұлттық ғылым академиялар одағының 7-ші бас ассамблеясында айтылды. Тақырыпты меншікті тілшіміз Мейірбек Қанағат тарқатады. Түркі әлемі ғылымның барлық саласында көшбасшылық етуі тиіс. Түбір түркі жұртының ғылымына жауапты академия басшылары осындай пікірде. Түркия астанасында жиында табиғи апаттардың алдын алу бойынша ортақ ғылыми зерттеулер жүргізу, цифрлық технологияларды ұтымды қолдану тетіктер қарастырылды. Біздің елдеріміздің ғылыми қауымдастығы әртүрлі салаларда қол жеткізген табыстарымен өсіп дамып келеді. Бұл жетістіктер біздің қоғамымызға ғана емес, бүкіл әлем үшін өзекті. Климаттың өзгеруі, тұрақты даму, денсаулық дағдарыстары және технологиялық жетістіктер ұжымдық назар аударуды қажет ететін мәселелердің бір бөлігі ғана. Қиындықтарға қатаң зерттеулер мен инновациялық шешімдер арқылы қарсы тұру ғалым академик ретінде біздің міндетіміз. Ассамблея отырысының күн тәртібінде былтыр Алматы қаласында өткен 6-шы жиында қабылданған шешімдерді жүзеге асыру үшін нақты қадамдар ұсынылып, түркі әлемінде кеңейтілген ғылыми ынтымақтастықтың жаңа бағыт-бағдарын айқындайтын бастамалар талқыланды. Түркі халықтарының фольклорын біз ортақ негізде үйрене аламыз. Туыстас елдердің әлеуеті зор. Гуманитарлық саладағы ынтымақтастық жоғарғы деңгейде. Десе де, жасыл энергетика, жасанды интеллект және дрондарды жасап шығару секілді бір қатар қажетті салаларда жоба жасауға әзірміз. Себебі бұл заман талабы. Ынтымақтастық орнату біз үшін қиынға соқпайды. Өйткені ортақ тарих пен тіл бұған әсер ететін бірден бір фактор. Жиын соңында Түркі әлемі ғылым академиялар одағының кезеңдік төрағалығы Татарстаннан Түркияға өтті. Отырыс қорытынсы бойынша ғылым академиялар одағы бас ассамблеясының келесі кезекті отырысы 2025 жылға жоспарланған. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Атырау облысында су тасқынан зардап шеккен Құлсары қаласы, Қызылқоға және Махамбет ауданының оқушылары Түркістанда тегін демалады. Бұл тізімде мектеп жасындағы 700 бала бар. Қазақстан халқына қорының қолдауымен ертең оқушылардың алғашқы легі лагерге жол тартады. Жалпы облыс бойынша 122 мыңға жуық бала жазғы демалыспен қамтылады. Қазір мектеп жанынан 146 лагер құрылды. Мектеп жанында ұйымдастыратын лагерлермен де балалар қамтылатын болады. Сонымен қатар туған еліме саяхат жобасы бар. Ол жобаның аясында да балалар қатысатын болады бұл жобаларға. Мына Халел Досмұхамедов университетінің ұйымдастырып отқан Кетс университет жобасы бар. Бұл жобаға да балалар қатысады. Бұнда 120 бала қатысады деген ойымыз бар. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.